Мен не үшін отырып шықпаймын? Мен қайдан білейін? Бала шағаң бүркіт па, не, тек ет жейтін? Жоқ, қасқыр. Тек қана жарылатын баң баң. Мен біреудің тандырына нан жапқанын жек көремін. Жабылып ұру керек еді оны. Кузя, сау адам жыламайды. Мен жылап тұрған жоқ. Тағы маған келіп ақыл айтады ғой. Анау, мынау. Өзімізді алдап жүрміз да, пақыр. Өзімізді алдап жүрміз. Айналып келгенде басқа ешкімді алдап жүрген жоқпыз.